Өңірде бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау басталды. Жаңа оқу жылында 21 мыңға жуық оқушы мектепке барады деп жоспарланған. Былтыр 20108 бала бірінші сыныпқа қабылданды. Сол уақытта ата-аналардың 80% онлайн өтініш берген. Биыл да egov.kz порталы арқылы ата-аналар алдын ала білім беру ұйымын белгілеп, талап етілген құжаттарды онлайн тіркей алады. Ол баланың туу туралы куәлігінің көшірмесі 0263 нысаны бойынша денсаулық паспорты, 0063 нысаны бойынша денсаулық жағдайы туралы құжат және 3-4 форматындағы суреттің 2 данасы 1-3 сәуір аралығында егов порталы арқылы 188 өтініш түскен. Айта кетейік, 1-ші сыныпқа құжаттар 1-ші тамызға дейін қабылданады. Балаларымызды гимназия, лицейлердің 1-ші сыныпқа қабылдау үшін білім беру ұйымдары күнтізбелік жылғы 15-ші маусымға дейін дербес белгілейтін емтихандар өтеді. Емтихан мерзімдерін, нысандары мен тапсырмаларын жаңа айтқан гимназия лицей мектептері дербес анықтап өздері белгілейді. Сондықтан бұл білім беру ұйымдарына оқушылар емтихан тапсырып болғаннан кейін 16-ші маусымнан 1-ші тамызға дейін өтініштер тапсыра алады.